Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма ба'д. Имам Абу Ханифа рахимахулла Алла Тағаланың зәти сифаттарын баяндап бастады. Зәти сифаттарын баяндады. Зәти сифаттарының бірі сама және басар, көруші және естуші. Сама естуші, басар көруші. Алла Тағаланың зәти сипаттарынан болған тағы бір сипаттары, зәти сипаттардан сама есту және басар. Бұл екі есту және көру деген Алланың екі сифаты, бұл ежелден берге жатқан Алланың зәти сифаттарынан болған. Алла Тағала дауыстарды, әріптерді, кәлималарды, сөздерді бүкіл барлығын өзінің құдіретіменен, өзінің сами деген естуші деген сипатыменен естиді. Және Алла сол барлығында көріп тұрады. Алла көруде және естуде махлуқ секілді құлаққа немесе тағы бір аспапқа, бір мүшелерге, тағы бір нәрселерге мұқтаж емес. Және Алланың естуі, естілген нәрсені естуі, дауыс шыққан нәрсені естуі шарт емес. Мысалы, бір нәрседен екі нәрсе бір-біріне тиді де, одан дауыс шықты. Соны естіді. Оны естиді Алла Тағала. Енді екі нәрсе бір-біріне тиген кезде дауыс шығу шарт емес Алла есту үшін. Ал біз сол дауыс шығу мұқтаж біз. Яғни дауыс шықпаса біз естімейміз. Екі нәрсе бір-біріне тиді. Мысалы, қолды мына жерге былай қойдыңыз, мынандай дауыс шықты. Яғни осы дауыс шығу үшін мына екі зат бір-біріне тию керек, содан дауыс шығады. Сол кезде біз естідік. Ал екеуі бір-біріне тимесе, немесе екеуі тиген кезде дауыс шықпаса, біз естімейміз оны. Көруіміз мүмкін, естімейміз. Алла Тағала олаймыз. Алла Тағала екі нәрсенің бір-біріне тиген кезде сол дауыс шығу керек болған нәрседен дауыс шыққан болсын, шықпаған болсын, Алла Тағала оны естуші. Яғни Алла Тағала бір алаттарға, бір заттарға, бір нәрселерге мұқтаж емес. Алла Тағала сол заттардың, нәрселердің ішіндегі дауыс шығайын деп жатқан нәрсені де естіп тұрады. Сол үшін Алла Тағаланың есту деген сипаты және көру деген сипаты бұл әзәли, ежелден бері келе жатқан, ешқандай бір жаратылмаған Алланың өзінің сипаттары. Алла Тағала бұл әлемде бұл жатқан нәрсенің барлығын Алла біледі. Аллаға ешбір нәрсе ғайып емес. Біздің көз қарасымыз бойынша ғайып болған нәрсені де Алла естуші және оны көруші. Алланың естуі сол нәрсені болғаннан кейін, сол дыбыс, дауыс, әріптер шыққаннан кейін естуші емес. Ол нәрсені шықпай тұрып та, ол нәрсе болмай тұрып та Алла ести алады. Сол үшін намаз оққан кезде, рукуътан тұрған кезде Сами'аллаху лиман хамида дейміз. Сами'аллаху лиман хамида. Алла Тағала Аллаға мақтау айтқан адамды естіді деді деген сөз. Алланың есту деген, сами есту деген сипаты екі мағына береді. Біріншісі, кәдімгі бір дауыстарды, заттарды есту. Екінші, дұғаны қабыл қылу деген мағына. Дұғаны қабыл қылу. Мысалы, Алла Тағала тахаджуд намазында түннің соңғы бөлігінде тұрып, кім Аллаға жалбарынса, Алла Тағала сами оны естиді. Яғни дұғасын қабыл қылады деген сөз. Астаджибу, мен қабыл қылам деген мағынада. Біз намаз оққан кезде, рукуътен тұрған кезде Сами'аллаху лиман хамида дейміз. Сами'аллаху лиман хамида. Алла Тағала оған мақтау айтқан нәрсенің барлығын естіді. Рукуъте тұрған кезде біз зікір айтамыз. Рукуъте, сәждеде тұрғанда, қиямда тұрғанда қираат, сана, тағы да басқа дұғалар, ат-тахият. Осының барлығы бұл іштей оқылатын нәрсе. Алла Тағала егер қасындағы адам естімей қалса да, сен өзің сол айтқан сөздеріңді естімей қалсаң да, Сами'аллаху, Алла естіді. Сен өзің айтқан сөзіңді өзің естімесең де, Сами'аллаху лиман хамида. Бұл Алланың құдіреті. Намазда сырттай оқылатын тек қана Құран. Тек қана Құран.
фатиха сүресі, зәм сүре. Қалған нәрсенің барлығы іштей айтылады. Имам болатын болса тәкбирлері ғана, қалған дұғалар, зікірлер, субхан раббил а'ля, субхан раббил азим, ат-тахият, басқа да бұлардың барлығы іштей айтылады. Енді іштей айтқан кезде кейбір адамдар, қасындағы адамдар естіп тұрады. Негізі іштей дегеннің мағынасы өзіне ғана естілу керек. Егер қасындағыларға естіліп жатқан болса, онда ол сырттайға жатады. Сырттай оққанға жатады. Мысалы, кейбір адамдар сәждеге барады, немесе фатиханы қасындағы 2-3 адамға дейді. Осы жерде ана 2 адам, 3 адамға дейін еседі. Ол іштей айтқан болып есептелмейді. Іштей айтқан болып есептелмейді. Мысалы, бұған дәлел қатары фиқта білесіздер мәселе бар. Күлу мәселесі. Күлу, жымию, күлу, қарқылдау деген мағына бар. Үшеуі бар, білесіздер. Жымию дәретте де намазды бұзбайды. Күлу намазды бұзады, дәретті бұзбайды. Қарқылдау намазды да дәретті де бұзады. Енді осының шек, яғни күлу дегенне, қарқылдау дегенне, жымию дегенне дейді. Жымию деген сен өзіңде естімейсің, біреу де естімейді. Онда сен жымидың. Аузыңды бұлай ыржиттың бұлай. Өзіңде естіген жоқсың, дауыс шыққан жоқ. Қасындағы адамда естіген жоқ. Ал егер бір әріптер, дауыстар шықты, сен ғана естідің, қасындағы естіген жоқ. Онда ол күлу болып есептеледі. Күлу болып есептеледі. Мысалы, қарың қозғалады, денең бір жер дірілдейді, бетесін тағы бірдеңе қыласың. Онда сен күлдің. Ал енді қасындағы адамдар қарқылдаған естіген болса, онда сен қарқылдадың. Ақырын десен де ол қарқылдау болады. Енді қарқылдау тағы да 3-ке бөлінеді. Ең жоғарғы, орташа, төмендеп. Сен қарқылдағанға жатады, қасында бір адам естіген болса. Сонда егер сен намазда тұрған кезде қасындағы адам естілсе, онда сен қарқылдадың. Яғни дәретіңде намазында бұзылды. Дәретіңде намазында бұзылды. Сол үшін зікір қылып атқанда субхан раббил а'ля, немесе субхан раббил азим, немесе сана, немесе іштей фатихама, немесе ат-тахият, салауат, бұлардың барлығы деп өтсе, онда ол сырттай айтқан болып есептеледі. Негізі іштей деген сөз қасындағыларға естілмеу керек. Кейбір уақытта сенің сол іштей айтқаның қасында біреуге зиян береді керісінше. Себебі сырттай айтылып жатыр. Егер зиян беріп отырсың сырттай, егер қасындағы адам зиян шекпеген болса, онда сен іштей айтқан боласың. Бірақ біз ойлаймыз, дауыс ақырын шыққандықтан іштей айтылып жатыр деп. Жоқ, ғұламалар айтты, дауыс ақырын шықса да, ол сырттай айтылған болып есептеледі. Сырттай естіліп отыр қасындағы адам. Сырттай ол. Қасындағы адам естілмесе, онда ол іштей болады. Сол үшін субхан раббил а'ля азим, бұлардың барлығын сен өзің ғана есту керексің. Енді рукуътен тұрған кезде сами'аллаху лиман хамида, сен ғана естідің, қасындағы естіген жоқ. Кейбір уақытта мүлдем өзі де естімей қалады. Алла соларды естіді деп жатыр. Сами'аллаху лиман хамида. Екінші мағынасы сол ішіндегі субхан раббил азим, а'ля, ат-тахият, осылардың ішіндегі дұғалар Алла қабыл қылды деген мағына. Сами'аллаху лиман хамида деген Аллаға кім жалбарынған болса, кім Аллаға мақтау айтып жалбарынған болса, Алла оны қабыл қылды. Есі деген мағынасы. Сол үшін Алланың есту сипатында ешқандай шек жоқ. Махлуқтың есту сипатында шек бар. Имам Суйти рахимахулла, муфассир ғалым Имам Суйти. Имам Суйти рахимахулла айтты, қайсы жерде Алланың көруші және естуші деген сипаттары айтылса, ол жерде міндетті түрде білуші деген үшінші сөзде істетіледі әрдайым. Яғни Алла көруші, білуші, естуші. Осы үш сөз, Алланың үш сипаты әрдайым біреу табылса, қалғандары да табылады. Яғни Алла бір нәрсені естіген болса, оны көріп те тұр және біліп те тұр дейді. Егер Алла бір нәрсені көрген болса, оны естіп тұр, біліп те тұр. Егер Алла бір нәрсені білген болса, оны естіп тұр, көріп те тұр дейді. Имам Суйти рахимахулла айтады. Ал біз адам бір нәрсені көрсе, естімеуі мүмкін. Ал бір нәрсені естісе, оны көрмей қалуы мүмкін. Ал бір нәрсені білсе, оны естіген де жоқ, көрген де жоқ, бірақ біледі сондай болған. Сол үшін Алланың сипатына келген кезде осы үш сипат бірге табылады, әрдайым бірге табылады дейді. Бұл Имам Суйти рахимахулла. Имам Суйти рахимахулла айтты, Нуқая деген кітабында, ақида кітабында, осы Алланың көруші, естуші деген сипаттары, былайша айтқанда, пердені алып тастаушы деген сөз. Яғни перде жоқ деген мағына береді дейді.
естуші, көруші. Естуде, көруде, Алланың естуінде, Алланың көруінде перде жоқ. Ал мақлуқтың көруінде перде бар. Яғни осы жерден ана есікке дейін, есіктің ар жағын көрмейсің, жардың ар жағын көрмейсің. Бұл жар тұрған үшін емес, перде болған үшін. Алланың дидарын көрген кезде ортада ештеңе болмайды, жар да болмайды, басқа да болмайды. Адамның зрениясы да ол жерде рөл ойнамайды. Адамның зрениясы да ол жерде рөл ойнамайды. Ол жерде перделер алынады. Перделер алынған кезде алыс жақын деген нәрсе болмайды. Алыс жақын. Мысалы, адамдар алысты көрмейді, жақынды көреміз. Алысты көрмейміз, жақынды көреміз. Енді бір нәрсе алыстан көрінсе, дұрыс көрмейді, тұнық көрінбейді, немесе нақты сол екенін айта алмайсың. Яғни жақындауға мұқтаж, неге ол саған жақындау керек болады. Алланың көруінде ол нәрселер істетілмейді. Және біз Алланы көргенімізде, иншалла, ондай жақын, алыс деген нәрсе жоқ. Бірақ оны түсінбейміз. Қалай ол алыс, жақын деген нәрсе жоқ деген. Біздің ақылымызға сыймайды. Бірақ көрген кезде түсінеміз. Алыс, жақын жоқ деген мынау екен ғой деп. Иншалла. Сол перделерді алып тастау деп айтылады. Инсан өзінің әрбір тарабын көре алады, бірақ қайсы бір нәрсенің себебінен. Алла Тағаланың есту және көру сипатында ешқандай пердеде жоқ, ешқандай аспаптарда жоқ. Мужадала сүресі бірінші аят. Мужадала сүресі бірінші аят. Алла Тағала қараңғы түнде құмырсқаның жүріп бара жатқанында, оның түрсілдеген жүрегінде, оның жапырақтың астында болсын, тастың астында болсын, Алла оны көріп те тұр және естіп те тұр. Көріп те тұр және естіп те тұр. Сахи Бухариде келген, Сахи Бухариде Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтты. Алла Тағала айтты, егер бүкіл инсандар, бүкіл джиндар барлығы жиналып, бір тастың немесе бір жерге жиналып, барлығы Алладан өздерінің қажеттіліктерін сұраса, Алла бәрін естіп, әрқайсысына сұрағанын береді дейді. Егер осы жерде 10 адам бір адамға бірдей сөйлесе, барлығын естиді, бірақ түсінбейді. Өзінің тілінде айтса да. Алла Тағала айтады, бүкіл инсандар, Адам алейхиссаламнан бастап, қиямет күнге дейін келетін бүкіл инсандардың барлығы, джиндардың барлығы бір жерге жиналып, Алладан өздерінің қажеттіліктерін сұраса, Алла бәрін естиді және Алла соның қажеттіліктерін бәрін береді. Және сол қажеттіліктерін бәрін бергеннен кейін де Алланың қазынасынан ештеңе азаймайды, қандай океанға инені тығып қайттан суырған секілді болады. Мұхит, білесіздер, мұхиттар ғой, Атлант, Тыныш, көп қой енді, сіздер көп білесіздер. Сол мұхитқа, мұхиттың ол айтып ең үлкен нәрселер. Соған инен тықтыңыз. Инен тықтыңыз да қайттан суырдыңыз. Соған тамшының тамшысы ілінсе ілінер. Алланың қазынасы сондай да азаймайды деп жатыр. Егер бүкіл Адам алейхиссаламнан бастап қиямет күнге дейін бүкіл инсан пенделердің барлығы, бүкіл джин шайтандардың барлығы жиналып, Алладан өзінің керектігін бәрі мұқтажлығын айтса, Алла бір уақытта барлығын береді, және Алланың қазынасынан сол жаңағы мұхитқа иненің ұшын тығып қайттан суырғаншалық та азаймайды деп жатыр. Алла көріп те тұрады олардың әр қайсысы бір уақытта, және естіп те тұрады сол кезде. Алла Тағала Муса алейхиссаламды Фирауынға дағуат қылуға, дінге шақыруға жіберді. Муса алейхиссалам қорықты. Алла, ол мені өлтіріп қояды деді. Сол кезде Муса алейхиссалам қасына серік болу үшін Харун бауырын сұрады. Алла, өзіңнің үкіміңді атқаруға серік болатын көмекші Харун бауырымды үшту маған серік қылып бер деді. Маған күш қуат болсын, серік болсын, демеу болсын деді. Сол кезде Алла Тағала Муса алейхиссаламды Харун бауырымен бірге Фирауынға жіберді. Харун көп ғұламалардың айтуы бойынша бұл тақуа әулие кісі деп айтылады. Аз кейбір ғалымдар ғана пайғамбар деген. Жалпы негізі жұмхур ғұламалар әулие,
адам деп айтылады. Енді ихтилаф бар. Жалпы пайғамбар ма, пайғамбар емес пе екендігінде талас мәселелер бар. Ол Зүлқарнайн, Лұқман алейхиссалам пайғамбар ма, әлде әулие ма? Лұқман Хаким білесіздер. Және Зүлқарнайн Каф сүресінде келген. Және Харун және Хизр. Осы төртеуінде талас бар. Олар төртеуі пайғамбар ма, әлде жай Алланың әулие болған ең жақын достары ма? Хизр алейхиссалам, бірақ енді дұға бергенде айтыла береді, Алланың сәлемі болсын деп. Хизр алейхиссалам, Харун және Зүлқарнайн және Лұқман Хаким. Бұл кісілердің пайғамбар емес екен, осы төрт адамда ихтилаф бар. Бірақ Харун туралы жумхур ғұламалардың көзқарасы бойынша пайғамбар емес. Пайғамбар емес, Алланың сүйікті жақын құлдарынан болған, әулиелерінен болған бір әулие. Харун бауырын жіберді, Алла разы болсын ол кісілерден. Муса алейхиссалам Харун бауырымен бар. Сол кезде Муса алейхиссалам Алла тағалаға айтты: "Я Алла, біз қорқамыз, ол бізге күшіменен үстем келеді деп қорқамыз" деді. Алла тағала айтты: "Иннани ма'акума", Тоха сүресі, "Иннани ма'акума асмa'у ва ара". Сендер бара беріңдер, мен сендерменен бірге естіп тұрмын және көріп тұрмын деді. Алланың қанша көркем есімдері бар, Алланың қанша сипаттары бар, Алла тағаланың есту сипатымен бірге әрдайым көру сипаты бірге жүреді. Сендер екеуің бара беріңдер, мен сендерді естіп тұрмын және көріп тұрмын дейді. Мен сендерді естіп тұрмын және, яғни сендер барып, егер қиыншылыққа тап болатын болсаңдар, менің көмегім сендермен бірге деді. Муса алейхиссалам Фиръауннан қанша қиналған кезде де, сол кезде қиналған кезде Алла меніменен бірге деп сөйледі. Мен, маи. Құранда бүкіл пайғамбарлардың бәрі қиыншылық түскен кезде маи, инналлаха маи, Алла менменен деп сөйлейтін. Тек қана Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам ғана Алла бізбенен дейтін. Яғни өзінің үмметін ешқашан тастамайды. Дұға қылып отқан кезде де, Алланың көмегі келіп жатса да, ешқашан пайғамбарымыз бізді тастаған емес. Абу Бакр радиллаху анху екеуі үңгірге тығылған кезде де, Абу Бакр радиллаху анху қорықты. Сол кезде ла тахсан инналлаха ма'ана. Қорықпа, Алла бізбенен деді. Алла бізбенен. Бізбенен деген екеуін айтып тұр. Ғұламалар айтады, бұл бүкіл үмметін айтып тұр. Алла менің үмметіммен бірге деп жатыр. Ал басқа пайғамбарлар сондай қиналғанда, дұға қылғанда Алла маи, менменен дейтін. Қазір маған көмектеседі, Алла маған көмектеседі, қазір дұғамды қабыл қылады, Алла менімен бірге деп сөйлейтін. Тек қана біздің пайғамбарымыз ғана Алла бізбенен, Алла біздің дұғамызды қабыл қылады деп өзінің үмметін әрдайым қосып жүретін. Біздің пайғамбарымыздың бір хусусият, артықшылығының бір белгісі осында. Муса алейхиссаламды Харун бауырыменен Фиръаунға жіберді. Алла тағала жіберіп отқан кезде айтты: "Инни ма'акума", мен сендермен біргемін, асмa'у ва ара, көріп тұрмын сендерді және естіп тұрмын, менің көмегім сендермен бірге болады деді. Мужадала сүресі 1-ші аят. Мужадала сүресі 1-ші аят. Мужадала сүресі 1-ші аятта Алла тағала былай деді: "Сами'аллаху қад сами'аллаху қаулаллати туджадилука фи заужиха ва таштаки илаллах". Сонда Алла тағала бір әйелдің сөзін естіді. Ол әйел өзінің күйеуі туралы пайғамбарға келіп таласқан еді. Алла тағала олардың таласында естіді. Бұл оқиға былай болған. Бір әйел заманы жахилят заманда, исламға дейін арабтардың үрп әдеттері бойынша қайсы әйелге күйеуі зихар қылатын болса, ол әйелге талақ түсетін болған. Зихар деген нәрсе күйеуі әйелін өзіне харам болған бір әйелге ұқсату, ауратты жерін, ұятты жерін. Былайша айтқанда, ер адамның былай деп айтыр: "Анти алайя", сен маған, сенің арқаң, сенің саның маған менің анам секілді дейді деген сөз. Яғни өзінің әйелін еркек,
бір еркек өзінің әйелін, сол еркекке харам болған әйелдер бар ғой, анасы туған, қызы, апасы, қарындасы туған, соларға ұқсатуы, соны зихар дейді. Бұл талақтың бір түрі. Сол үшін шариғатта әйеліңді мақтаған кезде де ойланып мақтау керек. Оны комплимент дейміз ғой, жаңағыдай құлағым майлаймын деп от шығарып алма, өртеніп кетпесін құлағы. Әйеліңді мақтаған кезде де ойланып тұрып мақтау керек. Талақ түсіп кететін сөздер бар әйеліңді мақтап жатқан кезде. Мысалы әр еркекке анасынан өткен әйел адам жоқ. Сипат жағынан, тамақ пісіру жағынан болсын, қамқорлық жағынан болсын, сұлулық жағынан, любой еркекке ең бірінші сұлу, ең бірінші тамақ жақсы пісіретін, ең бірінші қамқор, ең бірінші мейірімді ол ана. Енді бір еркек өзінің әйелін өте қатты жақсы көреді, енді бәріміз жақсы көреміз, бірақ ол слишком қатты жақсы көреді, өте тыс қатты жақсы көреді де, енді сол әйелін анасына ұқсатып жіберді. Әйелін анасына ұқсатып жібереді. Жалпы ұқсатқан болса ештеңе болмайды. Сен менің анам сияқты екенсің деген болса ештеңе болмайды. Өзінің әйелінің ұятты жерлерін, ауратты жерін анасына ұқсатып жіберу. Мысалы, сенің арқам менің анам сияқты екен деу. Сенің осындай бір сондай ұқсатып жіберу, ол зихар деп айтады соны. Зихар. Оның кафараты 2 ай ораза ұстайды, бірінші құл азат қылады, немесе 60 мискинге тамақтандырады, 2 ай ораза ұстайды, өзінің кафараты бар. Сонда егер әйеліңізді енді кез келген адам айтады, бұл әлемде сенен өткен сұлу жоқ дейді. Немесе сенен өткен тамақты әдемі күштеп пісіретін адам жоқ дейді. Енді мақтай береді, өтірік айта береді ғой, білеміз ғой. Сөйтіп айтады. Енді солай айтқан кезде оның анасы, айтып отқан еркектің анасы одан да жақсы. Егер кейбір ер адамдар әйелін анасынан жоғары қылып, немесе анасымен бірдей қылған кезде зихар болып қалады. Зихар деген осы анасыменен әйелінің әйелдік сипатта бірдей қылуы. Сол талақтың бір түрі. Соншама әйел мақтан келе ме, ана емес басқа біреу мақтан, көршінің әйелінен жақсысың деп болды, сол жетеді. Өзің анаңнан жоғары қылып, немесе онымен тең қылу не қажеті ол? Бәрібір жетпейді. Және ол өтірік те ол. Сол үшін аналарыңызға ұқсатпаңыз. Ислам келгенге дейін бұл талақтың, қазір де талақтың бір түрі. Егер ол менен шынымен талақ ниет қылған болса, қазіргі заманда талақ болады. Талақты ниет қылмаған болса, онда талақ болмайды. Яғни былайша айтқанда комплимент дейді, мақтау, лапша ілу. Онда жай ол өтірік болып қала береді. Егер талақты ниет қылып, мысалы, құтылудың жолын таппай, сондай бір жолменен құтылған болса, талақ болады онда. Исламның басында ол бірден талақ түсетін болған осындай. Бір әйелге күйеуі осылай өзінің анасындай оны мақтап жүреді. Яғни анасындай, сен маған анам секілдісің деді. Яғни анам маған қандай харам болса, сен де маған сондай харамсың деген мағынада айтып тұр да. Яғни сен тамақ пісіруі, пол жууын айтып жатқан жоқ. Анам маған қандай харам, сен де маған сондайсың деді. Талақ деп айтудан қорқатын шығар, может. Осындай жолдармен құтылып жатыр әйелінен. Деп айтты, енді талақ түседі. Жаңағы әйел пайғамбарымызға келді. Болған оқиғаның барлығын айтты. Пайғамбарымыз айтты, талақ болады деді. Әйел ашуланды, айтты, кайфа яснау ва ана уму ауладихи. Қалай ол ажырасамыз, қалай ол талақ болады? Мен оның балдарының анасымын, яғни ортада балдарымыз бар, тағы осындай бар деп пайғамбарға дауыс көтеріп сол жерде таласады. Пайғамбарымыз шариғатта айтып жатыр, әйел адам жоқ, ол қалай бізде ортамызда бала бар, сонда сол сөзімен біз ажырасып кетеміз бе, енді балалар жетім қалады, мен жетім деген сияқты сондай сөздер айтып жатыр. Алла Тағала айтады, Мужадила сөзі бірінші айтты, қад самиаллаху қаулаллати тужадилука фи заужиха. Алла Тағала сол әйелдің пайғамбарға айтып отқаны, пайғамбардың ол әйелге айтып отқан, екеуінің таласып отқан сөздерін естіді. Және сол әйел пайғамбарға бара жатқан кезде не деп айтайын деп бара жатқанын да Алла Тағала естіді. Мужадила сөзі бірінші айтты. Мужадила сөзі бірінші айтты. Сол үшін шариғаттың кейбір мәселелері біреулерге ащы болуы мүмкін, бірақ егер ол шариғат негізі шынымен солай болатын болса, бүкіл ғұламалар айтуынша сонымен шынында болатын болса, сен оны бір жол тауын немесе оны қарсы шығуының қажеті жоқ. Алла Тағала айтып отыр,
қада сәми аллаху қаулет. Алла тағала сол әйелдің сөзін, ниетін барлығын білді. Кейін Алла тағала олардың отбасына береке берген жоқ дейді тәфсирдегілер. Пайғамбармен қаршықты, пайғамбармен таласты. Пайғамбар онымен таласты. Тахаурукума фи заужи ва таштаки илалла. Одан кейін ол әйел не істеді? Пайғамбарға барды. Пайғамбарға осы жағдайды айтты. Пайғамбар оған айтты, болды, орталарыңа талақ түсті, енді болмайды деді. Сен ол күйеуіңе анасы сияқты болып қалдың деді. Яғни анасы сенің күйеуіңе анасы қандай харам болса, сен де оған сондай харам болып қалды деді. Ал қазіргі заманда бірден талақ түспейді. Күйеуінің ниетін сұраймыз қазір. Егер талақты ниет қылған болса, талақ түседі. Егер мақтауды ниет қылған болса, мақтау болады. Егер лағып айтқан болса, онда жай лағу болып қалады қазіргі заманда. Ал ислам келмей тұрған кезде исламның басына бірден айтты, әйелін сондай анасының дәрежесіне көтеріп мақтадан болды, ол талақ болып кететін болған. Яғни бүкіл сипатта емес, түсініп отырсыздар, именно сол әйелді қасиетке байланысты аурат мәселелерінде ұқсатуы, сол талақ болады. Ал қазіргі заманда егер сондай бір сөз айтылған болса, онда қади, хаким, муфти сол күйеуін шақырып, оның ниетін сұраймыз. Қандай ниетпен айттың? Ажырасу ниетінде айттың ба? Әлде өтірік оның аузын басу үшін айттың ба? Әлде лағу деген араб тілінде қазақша лағып дейді ғой, лақпаш дейді ғой. Сен лағып айттың ба әлде деп соның ниетін сұрады. Егер сол қандай ниетте айтқан болса, сол ниетте болады қазіргі. Ал исламның басына бірден ол талақ түсетін болған. Пайғамбар саллаллаху алейхи айтты, талақ болады деді. Уахи түспеген еді. Талақ болады деді. Ол әйел кейін пайғамбарымыздың осы сөзін естігеннен кейін пайғамбармен таласты. Одан кейін барып таштаки илалла, барды да Аллаға барып арызланды. Я Алла, сенің елшің бір отбасыны бұзып жатыр деді. Пайғамбарымыздың отбасын бұзған жоқ. Өздері бәрі бұзылып, болған мәселені пайғамбарға айтып берді. Пайғамбар бұзған жоқ. Бірақ несе таштаки илалла, Аллаға арызланды. Қалай болды, сол шариғаттен осындай бұзу үшін ба, не үшін ба деген секілді болды. Алла тағала сөйтіп айтқан адамдардың ниетінде естіп тұр, біліп те тұр. Сол үшін шариғаттағы кейбір мәселелер ащы болғанымен, ол шындық болатын болса, оны қабылдай білу керек. Қабылдай білу керек. Сол секілді Алла тағала көп жерлерде Самиун алим немесе Самиун басир деген сөздерді көп істеді. Алланың естуші деген сипаты, кәдімгідей бір дауыстың шыққан кездегі немесе шықпай тұрып та есту мағынасына істетіледі. Екінші, дұғаларды қабыл қылу. Сен Аллаға жалбарына бер, Алла естуші дейді. Алла естуші. Сол үшін Алла естуші деген сипаты бар. Сол Аллаға естірту үшін дауысты көтеру ол айып. Естірту үшін дауысты көтеру айып. Мысалы, дұға қылған кезде айқайлап дұға қылу, ол сен егер Алла естімей қалмасын деген ниетпен айтқан болсаң, ол күфір енді. Алланың сен әзәли зәти сипатына кемшілік келтірген боласың. Егер бір адам өзінің дауысы сондай деп айқайлап шығады, онда ол әдепсіздік амал қылды. Дұғада Алла тағала дауыс шығып айқайлап қылынған дұғаны жақсы көрмейді. Хатта кейбір аяттарда касаутул химар, есектің дауысы секілді айқаламаңдар деген аят келеді. Пайғамбар бар болған кезде пайғамбардың қасындағы адамдар пайғамбармен сөйлескенде немесе өздерімен бірімен сөйлескен кезде пайғамбардың даусынан жоғары көтеру күнә болады. Ла тарфау асватакум фауқа саутан наби. Пайғамбардың даусынан жоғары дауыстарын көтермеңдер. Әдеп. Адамның табиғаты өз негізі әдептен құрылған. Бірақ сол өзінің табиғатын, әдебін жоғалтқандықтан адам сондай нәрсе болады. Мысалы, құрметті адам болса, үлкен кісілер отырса, сол үйге келіп деп айқайлай алмайсың сен. Сен өзің табиғатың ол нәрсеге жібермейді. Қалайсыңдар деп айқайламайсың. Егер естімеген болсаң, онда басқа мәселе. Пайғамбардың даусынан өтіп кету шариғатта тыйым салынған. Пайғамбар мақлұқ, пайғамбар жаратылыс, пайғамбар ол инсан. Енді сен сол дұға қылған кезде сол даусынды көтеру, егер жаңағындай ниетпенің болса, Алла естісінші деген, онда ол күфір болады. Онда үлкен күнә болады, дұрыс емес. Сен іште айтсаң да, сыртта айтсаң да, Алла естіп тұрады.
Сол үшін әмин дегенде іштен айту деген негізі осынан шыққан. Пайғамбарымыз айтқан, бірақ қасындағылар да естіген, арттағы адамдар естімеген. Арттағы адамдар естімеген. Сол үшін Алланың естуші деген сипатында ешқандай перде жоқ. Алланың естуші деген сипатында екі мағынасы бар. Кәдімгі есту деген, екінші дұғаларды қабыл қылу деген. Алла тағала ақидамыз дұрыс болуға Алла бәрімізге тауфиқ берсін. Субханакаллахумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.